Сәлеметсіңдер ме балалар? Бізде қазір математика сабағы. Сабағымыздың тақырыбы ақша, теңге. Бүгінгі сабақта монетаның не екенін білетін боласың. Сонымен қатар монеталардың түрлерімен танысасың. Бүгінгі сабақта қолданатын тірек сөздер ақша, монета және теңге. Сабағымыз түсінікті болу үшін келесі бейнебаянға назар аударайық. Адамдарға күнделікті өмірде әртүрлі заттар керек. Олардың бір қатарын дүкендерден, дәріханалардан және сауда үйлерінен сатып аламыз. Сатып алу ол өз ақшаңды дүкендегі заттарға айырбастап алу. Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңге, ақша қағаз және металл болады. Қағаз ақшаларды купюралар, ал металл ақшаны монеталар деп атайды. Біз бүгін металл ақшалар, монеталар жайлы айтамыз. Біздің мемлекетімізде 1, 2, 5, 10, 20, 50 және 100 теңгелік металл монеталар бар. Монетаның құны номиналы деп аталады. Номинал неғұрлым жоғары болса, монета соғұрлым құнды болады. Демек, қазақстандық ең құнды монета 100 теңге. Саудаға байланысты есептер шығарғанда артық, кем ұғымдарының орнына арзан, қымбат ұғымдары қолданылады. Мәселен, өшіргіш 100 теңге тұрса, қарындаш 40 теңге тұрады. Қарындашқа қарағанда өшіргіш неше теңге қымбат? Өшіргіштің қарындаштан неше теңге қымбат екенін анықтау үшін 100 теңгеден 40 теңгені азайту керек. Демек, өшіргіш қарындаштан 60 теңге қымбат. Есте сақта, теңге сөзі қысқартылып былай жазылады. Балалар, егерде бейнебаянды көріп болған болсаңдар, оқулықпен жұмыс жасаймыз. Оқулықтың 78-ші бетін ашып, суреттерге назар аударамыз. Суреттегі адамдар қайда тұр деп ойлайсыңдар? Дұрыс, дүкенде. Ал дүкенде олар не істеп тұр? Дұрыс айтасыңдар, заттар сатып алып жатыр. Ақшаға қажетті заттарды сатып алуға болады. Заттарды сатып алу үшін металдан жасалған ақша, монетаны да қолданамыз. Оқулығымыздың келесі бетіне назар аударайық. 79-ші беттегі жоғарыдағы монеталарға қара. Оларды салыстырамыз. Құны ең төмен монетаны тап. Құны ең жоғары монетаны тап. Оң жақтағы монеталарды салыстырып көрейік. Қатар тұрған монеталарға қара. Оларды салыстыр. Сен не байқадың? Келесі тапсырма. Шығарып көр. Сурет бойынша мысалдар құрастыр. Оларды шығар. Яғни, 2 теңге, 1 теңгелік 2 монета бізде 2 теңге болады. 2 теңге қосу 3 теңге, қосу 1 теңге, тең 6 теңге. Дәл осы тәртіппен қалғандарын шығарып көр. Жазу дәптеріңе орындап, мұғалімге кері байланыс жаса. Жарайсыңдар балалар. Сен білесің бе? 15 қараша теңге күні. Теңге Қазақстанның ұлттық валютасы. Жарайсың. Келесі тапсырманы орындап көр. 2 теңгенің жартысын қандай теңге құрайды? 10 теңге мен 20 теңгенің жартысын тауып көр. Жарайсыңдар балалар. Барлық тапсырманы тамаша орындадыңдар. Енді келесі бейнебаян арқылы ақшаның шығу тарихы туралы ақпарат аламыз. Ертеде ақша пайда болмай тұрған кез, құмырашы мен аңшы кездесіп қалыпты. Кенет құмырашы өзі жасаған бұйымына аңшының орманнан атып алған олжасын айырбастағысы келді.
Алайда аңшы 3 құмыра берсең, бүгінгі олжам сенікі болады деп шарт қояды. Бұл мәселенің шешімін табуға тұз сатушы келіп жетті. Ол бір қабан үшін аңшыға жарты кесе тұз беретін, ал бір құмыраны 3 кесе тұзға алатын. Яғни сол кездің есептеуімен 2 қабанның бағасы 3 құмыраға тең келген. Бұл әдіс аңшыға қатты ұнап қалды. Алайда ол барлық жерде кішкене ғана тұзға көп зат бере бермейтінін білмеді. Мысалға Африкада тұз орнына айналымда кофе мен какао жүретін. Индонезияда темекінің шөбі жоғары бағаланған. Ал үндістерде ақша орнына теңіз түбіндегі бағалы тастарды қолданса, Науру аралында тасбақаны құнды деп санаған. Егер сол кезде өмір сүрсеңіз, бір тасбақаға көп зат алар едіңіз. Аңшы жігіт болса көп ойланды. Өзге елге барса, сауда жасай алмайтындығына көзі жетті. Кенет оның ойына кәдімгі алтын оралды. Алтынды арнайы дөңгелек қалыпқа құйып, айналымға жіберді. Міне, осылайша алтын тиындар пайда болды. Бұл өзге де саудагерлерге ұнады. Кейін алтын тиындарды қалтаға салып жүру ыңғайсыздық туғызды. Қарақшыларға да тапқан табысы қолды болып кетіп жатты. Сол үшін оны арнайы орынға өткізіп, орнына қағаз талондарды алды. Бұл талондар ақшаның пайда болуына негізгі себепші. Ал бертін келе ақшаны қолға көп ұстамайтын болдық. Банктер мен банкоматтарға сақтап қоямыз. Тіпті электрондық түрде ұсынылатын және айналыста жүретін төлем қаражаты да пайда болды. Міне, ақшаның шығу тарихы осындай. Қазір еш жерге бармай-ақ интернеттен керек затыңызға тапсырыс беріп, алдырта аласыз. Ал балалар, барлық тапсырманы орындап болсақ, дәптердегі тапсырмаларды орындаймыз. Ол тапсырмалардағы өз жұмыстарымызды фотоға түсіріп, мұғалімге жібереміз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңдар.